Бескөлді ұйқыстар індет жұқтыру мүмкін деген күдікпен көзі жойылып жатыр. Бұл міндет эпизодияға қарсы жасақ өкілдеріне жүктелген. Мамандар кеше аудан орталығында орналасқан фабрикадағы 200 мыңға жуық құсты өртеген. Бүгін аталған шаруа тұрғындардың да қора жайларында жүргізілді. Шығын қалай өтелмек, бір қанатты қаншаға бағаланып отыр? Маржан Қасымбек білуге тырысты. Зейнет жасына шыққан Иван Гусельниковтың он шақты индоүйрегі бар. Етті келетін құстарды қыста сойып алады екен. Алайда бұл қар түскенде азы қыламын деп әбден күйлеп аптаған индоүйректерін емес басқа ет сатып алуына тура келетін сияқты. Бескөлде құс тұмауының таралуына байланысты бұл қанаттыларға да қауіп бар. Осы орайда мамандар Бескөлдің МЖК деп аталатын шағын ауданда құстарды жоюға кіріскен. Эпизодияға қарсы жасақ өкілдері Иван Михайловичтің үйіне де келді. Құстарды өлтірулеріне қарсымын. Өйткені олар ауру басталғалы бері далаға шығарылған жоқ. Вирусты жұқтырулары мүмкін емес. Оған шалдыққанның өзінде индоүйректерді өзім өртейтін едім. Иван Гусельников осылайша сөзін аяқтады да үйінің есігін құлыптап мамандарды кіргізбей қойды. Бірақ карантин талаптары жалпыға ортақ. Егер тұрғындар құстарды жоюдан бас тартса, 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуы мүмкін. Тұрғынға ескерту жасаған өкілдер келесі адамның баспанасына қарай жол тартты. Бұл уақытта шараға тәртіп сақшылары да келіп қосылды. Здравствуйте. Мамандар есігін қаққан Бескөлдік Елизавета Мусинада бастапқыда қанаттыларын жоюға рұқсатын бермеді. Лучше бы я сама их зарубила и съела. Они здоровые. Если бы хоть одна бы сдохла, даже разговора не было. Я бы уже давно, как некоторые, все уничтожила. Тек ветеринарлар жағдайды жіті түсіндіріп, бергеннен кейін ғана келісті. Қарияның қорада қамаулы тұрған 12 тауығы дәрінің көмегімен өлтірілді. Ол үшін енді зейнеткерге белгілі мөлшерде қаражат төленетін болады. Енді өтемақының жайына тоқталып өтсек, құстардың әр данасы қаншаға бағаланып отыр. Тауыққа 944 теңге, ет жұмыртқа бағытындағы тауыққа 1346 теңге, күрке тауыққа 7614 теңге, қазға 5321 теңге, үйрек пен мысыр тауығына 2744 теңге төленеді. Бұл комиссия, мынау статистика департаменті бойынша берілген мәлімет, орташа бағасы әділеп қабылданып отыр, өйткені аудан бойынша қарастырсақ, көлемі былай қарағанда, 1500-2000-ға айырмашылығы бар. Сөйтіп, мынау халықтың арасында мынандай нелері болмағандай деп, спорный моменттер болмасын деп, осындай бағаны біз орташа бағасы деп қабылдап отырмыз. Тиісті қаражатты алу үшін ветеринар берген арнайы анықтама жеке куәлік пен есепшот нөмірін алып жергілікті әкімдікке бару қажет. Мамандар тиісті соманы бірден аударып береді. Күні кеше Бескөл ауылындағы құс фабрикасында да 200 мыңға жуық қанатты жойылыпты. Қазір кәсіпорынның іші сыртында дезинфекциялау шаралары жүргізіліп жатыр. Қызылжар ауданында 7 ошақ бар. 7 ошақта мынау Якорь ауылы мен Бескөл ауылында ғана түгел алынатын болды. Қалған 5 ауылдарда құстар алынып жойылды, дезинфекция жасалынды. Өліп атқан құс бүгінгі күнге жоқ. Бүгінде жалпы облыс бойынша 57 елді мекенде құстардың қырылу фактісі тіркелген. Алайда қазірге қанша қанаттының өлгені туралы нақты мәлімет жоқ. Маржан Қасымбек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.